Біздің бүгінгі кейіпкеріміз Сара Ким, мүмкіндігі шектеулі жандарға көмектесіп жүрген азаматша. Ол осыдан 2 жыл бұрын шаштараз ашып, естуі нашар, сондай-ақ арбаға таңылған 3 адамға жұмыс беріп отыр. Мына епатта шаштараз ашылған себеп бар. Мен 2 жыл бұрын саңырау мектепте волонтер болып жұмыс істедім. Сояқта шаштараз мамандығы бойынша оқушыларға сабақ бердім. Олар мектеп бітіргеннен кейін олардың орын жоқ, ешкім алмайды, олар жұмыс табай алмайды. Сол себептен мен осындай ойға келді. Шаштараз мектеп үшін ашылса, олар жұмыс орын тауып алады, олардың нанды өзі көруге болады деп. Сол себептен шаштаразын ашылдым. Сара халықтың мүмкіндігі шектеулі жандарға сенімсіздік танытатындығына, сол себепті осы шаштаразға адамдардың көп келе бермейтіндігіне қынжылады. Сондықтан қызметтер үшін де аса көп ақы алмайды. Мәселен, ер адамдар шашын 400 теңгеге, балалар 300 теңгеге алдыртса, ал әйел адамдар шашын 500 теңге мен 1000 теңге аралығында қидыртып, кешкі шаш үлгісін жасата алады. Бұдан өзге шаштараз кератиндік түзету, маникюр, визаж қызметтерін де ұсынады. Сара қызы не кассирада отыратын қыз болса, ол арналған чаплата бар айлық. Сосын мастері болса, олар еңбегінің 50% оларға чаплата болады. Сосын бізде бәрі құралдары Кореядан әкелген, краскаларда қолданып, бірінші рет келгендері бәрі жақсы деп қайтадан келе жатыр. Краскаға, химияға, бояу, қандай химия? Түзетті химия бар, сосын бұйралап жасайтын химияларға көп келеді. Оған көп келеді. Біз бәрі сапасы бар деп келеді. Осылайша кейіпкеріміз Сара жұбайы Шимонсонмен бірге табыс табуды емес, қиналғанға қол ұшын беріп, демеуді басты орынға қояды. Ендеше бізде оларды өздеріңізге үлгі етуді жөн санадық. Олай болса кейіпкерімізге жасаған жақсылығының берекесін көр деген ақ тілекпен Әлия Әбішқызы, Алтынбек Даутов, Арайлы таң.